Әлемде дүрліктірген коронавирус Шығыс Қазақстан облысындағы тұрғындарды шырғалаңға салды. Кешелі бері Зайсан жұрты шекараның жабылуын талап етіп наразылық білдіруде. Сары Терек пен Айнабұлақ ауылдарындағы ауруханаларды арнайы орындардың дайындалу осы шуға себеп болыпты. Карантинге қытайларды жатқызат деп естеген тұрғындар тіпті төсек орындарды сыртқа шығарып тастады. Жұрттың күдігін сейілту үшін Зайсанға бүгін облыс әкімінің өзі барды. Шығыстағы шудың немен аяқталғанын Диас Нұрақын айтып береді. Шығыстағы шудың төркіні темір төсектен шыққан деседі. Кеше Сары Терек пен Айнабұлақ ауылдарындағы ауруханаларға науқастарды жатқызатын орындайындап төсек орнына келіпті. Осыны көрген ауыл халқы бұл жерге Қытайда коронавирус жұқтырып келгендер жатқызылады деп ойлаған. Тіпті бұл қауесет ауыл арасында тез тарап, тұрғындар түнделетіп наразылыққа шықты. Қытайда қай жерде жатты, сол жерде жатсын, келмесін, сол жатқан жерлерінде жата берсін. Оны неге? Обязательно Сары Терекке, обязательно оны айналаққа кіргізу керек. Ауылдағы амбулаторияның алдына жиналғандармен тілдесетін тірі жан табылмады. Тіпті ауыл мен аудан басшылары да келмеген. Сондықтан ашулы халық кесел жұқтырғандарды келтірмес үшін арнайы дайындалған төсек орындарды сыртқа шығарып тастады. Міне, байынсада төсектің бәрін сыртқа алып шығып жинапса жатырыз. Байынсасы ішінде кәдімгі төсекке толтырып сапты. Мынандай төсек Зайсан байынсасында жоқ қой. Ауыл халқының алаңдайтын жөні бар. Мықты мемлекеттердің өзі коронавирустың емін таба алмай отырғанда ауылдағы шағын амбулаторияға індет жұқтырғандарды жатқызу бассыздық дейді жиналғандар. Екі амбулаторияда ешқандай жағдайға лайық емес. Неге халықпен санаспай, халыққа түсіндірме жұмыс жүргізбей? Мына халықты түнгі 12-ге дейін тентіретеді біздің билік. Аудан билігі қайда қарап отыр осыған? Іс насырға шауып бара жатқан соң таң атпай Зайсанға облыс басшысы келді. Даниал Ахметов наразы халықпен кездесіп, сабырға шақыруға тырысты. Әкімнің айтуынша арнайы орындарға ешқандай да Қытай азаматтары жатқызылмайды. Бұл төсектер көршілден келетін өз отандастарымызды 14 күндік карантинде ұстау үшін дайындалып жатыр екен. Біріншіден, қазір шекарадан басқа мемлекеттің азаматтары өтпейді, тек қана қазақстандықтар. Ол біреді. Неге десеңіз, ол біздің қанымыз ғой, өзіміздің қазағымыз. Ертең біз оларды жібермесек, қандай мүмкін сіздің балаңыз бола ма, мүмкін сіздің туысқандарыңыз бола ма, сол себептен қазақстандықтар шекарадан өтеді. Ол бір мәселе. Екінші мәселе, сіздерге ашық айтайын, бір де бір шет мемлекеттің азаматы шекарадан өтпейді қазір. Ахметовтың айтуынша шекараның арғы бетінде Шығыс Қазақстан облысының 6 азаматы жүр. Олар елге келген бойда дәрігерлер бақылауына алынады. Ал Зайсанда жол салып жатқан 42 Қытай азаматы бар екен. Тұрғындар енді сол шетелдік жұмысшыларды індет ауыздықталғанша өз елдеріне қайтаруды талап етуде. Тіпті Қытайға шығатын шығыс қақпаны жауып, шекарадан шыбын ұшырмау керек дейді жиналғандар. Диас Нұрақын, Жарас Омарқұлов, КТК, Шығыс Қазақстан облысынан.